Assalamualaikum, hurmatli tinglovchilar. Bugun sizler men Google Scholar'dan faydalanu, Google Scholar'da ich indeksini ko'taru professor o'qituvchilarning ham birinchi bosqichimizda Google'dan faydalanu bo'yicha so'z edamiz. Dekandan Google platformasi dunyo yuzlik internet tarmoqlarida ulkan platformalardan hisoblanadi. Bunda har bir inson Google'da özünün profilini aşu arkalı başka platformalarga kirgende parol loginlerini yadda saklavu. Sonda telefon gadgetlerde paydalanudun ahmiyeti telefonlar joytilganda, gadgetler joytilganda onun kayırda jaylaskanını tabu imkaniyeti yan bar. Sonda bu platformada приложениелер жүклеп алуу, өзүнүн профилдерине, масалан, удалённый файлдарды ушул платформанын ядында сактап калып, анан керек убактында жүклеп алуунан пайдалануу мүмкүнчүлүгү бар. Масалан, флешкени аркалап жүрүү, яки болбосо компьютерде аркалап жүрүү зарур болмой калат. Сондай эле имейл, почта хизметинен пайдалануу, чатлардан пайдалануу, ушурашуулар өткөрүү онлайн, контактларды ядында сактоо, календардан пайдалануу, календарга күндөрдү белгилөө, сондай эле гаджеттерде түшүлгөн сүрөттөр, фото альбомдорду жасоо имкониятыбы. Бундан тышкары Google'да көплөгөн имкониятыларды ашып берет инсан үчүн. Шетелдик адамдар менен таанышуу, сондай жана ушул жердеги пароль логинлериңиз платформада логинлериңиз өзүңүздө сакталып калат. Муну жазып алып калуу же болбосо блокнотко жазуу шарт эмес болуп калат. Жана бир үлкен алымлар үшін, профессор оқытушылар үшін үлкен проблемалардан бірі Google Scholar'дан пайдалану. Google Scholar'дан пайдаланғанымызды бұл жерде профессор оқытушының кикарғы көрсеткіші хирш индексі есептеледі. Бұнда әлбетте профессор оқытушылардан сұрайды, министерстводан сұрайды, жоғары оқу орындарынан сұрайды, басқа мекемелерден сұрайды, хирш индексі 5-тен жоғары, 6-дан жоғары неше профессор оқытушы бар. Яки болмаса профессор оқытушылардың хирш индексі неше деген сұранамалар көп болады. Яғни орташа алғанымызда, мысалы, 0 мен 2 индексінің 0 мен 2 арасы молодой ученый, молодой, демек, жас ілімпаз, аспирантлар 0 мен 2-нің арасы. Кандидат науқалар, демек, 3 пен 6-ның арасы. Доктор науқалар 10 мен 7 мен 10-ның арасы. Үлкен ілми мектептің иелері, үлкен алымлар, академиктер 10 мен 10-нан һәм 10-нан жоғары болып есептеледі. Сондай эле жана Google калай эсептейт. Масалан, махалалар санына байланыштуу һәм силтемелер санына байланыштуу. Бул жерде энди регрессив рәвештө көтөрүлүп барылады. Махалалар саны, масалан, 10-дан асылан булат болсо, ошо 10-дан асылан махаланын нешеуине, нешеден силтеме берилгенлигине байланыштуу. Масалан, 6 макалаңыз болатын болса, 6 макалаңыз ушу тартипте келтирилген болсо, 2-ден жогору неше болатын болсо, 2 силтеме. Яки болмаса, ушуга бул боюнча алдынлары видеороликтерибизди силегенбиз, ам силтемеде берип кетебиз. Биз өткөрүлгөн суроонамада сиздин хирш индексиңиз неше деген суроонамада 79 профессор окутуучу катнашкан, сонун 30%, 35%нде хирш индекси 0 экен. Хирш индекси 1, 2, 3 ке профессор окутуучулар 13-14%. Хирш индекси 4, 5 болгон профессор окутуучулар, демек 5-7%. Ам 6 һәм 10-дан жоғары профессор окутуучулар 13%. Бул сөзүмүзгө дәлил боло алады. Профессор окутуучулар хирш индексин көтөрүүдө элем көбүрөөк жумуш иштеүү. Махалалардын элем, масалан, кафедралар арасында, башка институттар арасында таркатуу, улардан пайдалануу, түшүнүктөмөштүрүү, эки болмосо улардын макалаларынан пайдалануу имкониятын элем зерттөөгө зарыл болот. Масалан, Каракалпак мамлекеттик университетинде 1000 профессор окутуучу бар деп эсептесек, профилдер Google Scholar'да профилдер саны 323, яғни университетіміздің профессор оқытушыларының 30%-інде ғана профилі бар. Сондай-ақ
Osu 323 profesör okutuştan 200 profesör okutuştu da demek 20 pratiğinde hiç indeksi var. Yani birden yukarı var. Bu kursatkışta yile mümkün yileyem yukarı kursatkışlar varsa mümkün internetten faydalanmayan profesör okutuştular varsa bunlar da hem yolga koyu hem şakırtları arkalı mümkün. Şunumuz ıslığı maksatken muhabbet diye söyleyeyim. Sonra yeni tekrar kursatkışlarına gelip olsa mesela 323 tane profesör okutuşunun profilleri var. Eğer Google Scholar'da karaytın olsam, mesela ben özüm profilim mesela da karaytın olsam, ben kaç derecede işlemem gerek? Mesela makalalarıma ondan hiç indeksim 10 bulatın olsa, ondan aslan makalama, olumlu makalalar sana kurumuş mümkün. Mesela 20, 30, 34, 35 bulunmuş. Mesela 30 tane makalama, 293 tane siltime verilgen, hiç indeksi 10 degen söz, bu ondan aslan makalama, ondan aslan siltemeler belirgen. Ben hiç indeksim yeleyem kötürüm için başka makalalarıma siltemeler kalay verilir. Birinci nöbette, mesela kimler bilir bana? Eğer siz alımlarga siltemeler, tanıklı, ataklı ilimpazların minnetlerini faydalanatın bursanız, onda o ilimpazlar sizin faydalanmanızı, olsa Google Scholar özünün profili arkalı kuruyordu. Kimler siltemeyi belirgenliğin. Mesela eğer faydalanıda tarih hakkında bir makala yazatın olsa, mesela PDF variantı var ekin. Eğer makalamızda mına, mesela bir abzatsın, özümüzde gerekli de bir hesaplasak, bir abzatsın faydalanganımızda, mesela koşurup, özümüzün fikrimizde izine yazatın olsa, siltemeyi belirgenliğinde nerede sitiruit deyin жерди басаңыз һәм мынерде сілтеме беру стандартлары бар. ГОС стандартын, Россия стандарты, мәсәлән, Америка стандарты, осы копиялап алып, әдәбиятлар бөлімінде қойсақ, бұл демек, CAR деген алым, сіздің мақалаңызды оқиды. Себебі сіз оның мақаласынан пайдаланғансыз. Менің мақаламнан кімдер пайдаланған? Оның поштасына ем, хабар барып тұрады. Bu degen söz Google Scholar alımlardan bir geçilesi bu. Bu tikarının elektron kitaphana hesaplanan. Kitaphanalarga jardan beru makalalar, tez işler, konferensiyalar toplamı, jurnallar, kitaplar, monografiyalarda demek elektron ravishte paydalanu, onlardı tarqatu imkaniyatı payda bolar. Осы сөзімнің соңында бір ұсыныспен шықпақшымын. Ұлыма профессор оқытушы жұмыс істегенде кімге қаншалықты қай дәрежеде пайдам тимекте деген сұрауды берсе мақсат кім? Мәселен, бір профессор оқытушы өзіне қай дәрежеде пайдасы тиеді? Мәселен, жылына неше мақала шығарады? Неше мақала шығарғанда ол мақалаларын неше адам оқиды? Неше адам оннан пайдаланады? Яки болмаса тек өзіне есаплағанда мысалы кафедрада яки болмаса университет масштабында 1000 профессор оқытушы мысалы орташа 3 мақала шығару керек болса мысалы 3000 мақала шығарады. Егер өзі бір мақала шығарған болса демек университетке яки болмаса кафедрасына ол пайдасы тиіп отырған болмайды. Ол орташа көрсеткіштен төмен болған үшін зиян тиіп отыр керісінше. Кафедраға қаншалықты дәрежеде, факультетке қаншалықты дәрежеде, университетке қаншалықты дәрежеде пайдасы тиіп отыр hakkında oylasa, tigizu gerekliliğini oylasa, üniversitenin reytingine, kafedranın reytingine kalabilirse, özünün reputasyasının ülken tasar görürse. Sonunda da studentler gibi maslahat, student de mesela bir grupada 20 student bulatın olsa, ondan tek kana 2 kana student, olimpiyada katnasatın olsa, 2 kana studentin korsetkişini 20 balan оқитын болғаннан кейін орташа көрсеткішке алып келеді. Университет масштабында, мәселен, рейтинг есептегенімізде, 10 студент, мәселен, олимпиадаларда орын алатын болса, 1000-ға бөлгенімізде, бұл хаттеке тек қана 1%. Демек, көрсеткішке ие боламыз. Егер 1000 студенттен 100 баланы олимпиадаларға, жарыстарға шығаратын болса, 10%. Бұл көрсеткіш жақсы көрсеткіш. Осылар ақында ойланса, мәселен,
Өзінің келешегі үшін де студенттің яки профессор болу үшін келешектегі репутациясы үшін үлкен тәсір көрсетеді. Бүгінгі тикарға айтатын нәрселеріміз осылардан ибарат. Сұраулар болса комментарияға жазуды ұсыныс етемін. Тұқатларыңыз үшін рахмет.